Biz absolutlarga жетişip alaydı. 3 yaş plus koçkorlar, tuğanlar. 141,5 kilogram çıktı birinci koçkor. 4 diş. 6 diş plus absolutlar. Bir chatten görüp turasızlar, bir qancha absolutlar var mı? En güçlü koçkorlar. Menin degan koçkorlar, o'zingizlar açılıp pes alıp göre turgan koçkorlarda birinchileri baştaldı. Etke bağılganları da var, eksteriyere kete turganları da var, boylarından da var ekan. 98 santimetr. 98 santimetr. Oo, bular bas. Nerede kaylandı ki bu? Kaptagayev Ulan, следующий участник. Нарын шаары. Narından keltirdi. 167-500. Kaptagayev Ulan. 167-500. 167,5. 167,5 kilogram. Oo, mana baştalып kaldık oy. Kaptagayev Ulan. Ayağı, Agi, Kalas'ta 181 çıkan geldi geliyordu. 93 kilogramı, 93 kilogram. 93 santimetr. 93 santimetre. Men erten tura alбай калам. Tize bolбай калат. Tize menen me bolбай калат. Tong деп калат. Osman Aliyev Çintemir. Osman Aliyev Çintemir. Sokoluk. Koçkor Paklichki Lютый. Lютый деген koçkor ekan. Внук корабля deydi. 154,5 kilogramı. 154,5. 154,5. Внук корабля. Karabuldin ne öğreneceksin? Amin. Karablevskiy liniya. Bir metr. Ровно 100 сантиметров. 1 метр. Karabuldin özün boyu qancha bo'lgan bilasizmi? 1.6, 1.5. Ha, ol büyük böyle. 216 kg. 2018 oldu. 2016. 2016 dekabr. Sadıkov Ularbek. Kemin. Keminski Qo'chqor. Qo'chqor Paklichki Arxar. Arxar degan. Стопи... 159,5. 159,5. Садыков сколько Qo'chqorов? 2,5. Садыков, у него 4 Qo'chqora. Нашла ağızda 4 Qo'chqor gelip bir Keminden. Azı deydi qo'y ya Qo'chqorda. $99 сантиметров, 99. 9 santimetr. Sadıkov Ularbek. Следующий Qo'chqor Paklichki Старик. Старик degan o'sha quyruqlar вообще son. $166,5 kilogramma. 166,5. O balle. Следующий Sadıkovский.
Кочкор по кличке Старик, рост 102 сантиметра, метр два. Бяка. Бұл экстерьер. Третий Кочкор Садыкова Уларбека. 143 500. Третий Кочкор по кличке Сарыөзен 143. 143,5 килограмма. 143,5 килограмм екен. 143,5 дедім да. 143,5 килограмма, рост 99 сантиметров, 99 сантиметров. 99. Кочкор по кличке Сарыөзен. И последний, да? Нет, Уларбека. Четвертый Кочкор по кличке Каражорго Дубай, друзья. Вот такая вот кличка у нашего Кочкора. 150 с половиной. 150 с половиной. Уларбек, четвертый Кочкор, последний. Садыков. Жүзелі жарым килограмм. Рост. Девяносто 99 сантиметров, 99. Жюри, следующий участник Дарбеков Нурбек. Кочкор по кличке Валуев. Высокота. Дарбеков Нурбек. Başım ne dedi Roja? Rojam ne dedi? Aha. 166 килограмм, 166 килограмм ровно. Кочкор по кличке Валуев. Кочкор арық қысамыз? Арыға? Ну ладно, там на полку поставьте. Не, вот не наклоняйте, он с вкусом. А, на полку. На полку. 106, машаллах. 106, да? 106, 106. 106 сантиметр, 106 сантиметров. Аплодисменты Валуеву. Века, жюри. Голову. О, Рожа, қанты де? Кожа дейді. Рожа у него как кожа. Таш шайнардың башында екен, а? Один Кежбек Букоев, депутат. Решалдың атасы. Өйдегі айланып қойыңыз ба екен? Ел көрсін. Вот, вы же объявляете. Манапов. Следующий участник Манапов Замир. По кличке Кара. Исыкота по кличке Кара. По кличке Кара. Манапов Замир, Исыкота. Руку. Қолыңды, дос. 186,5 килограмм. 186 жарым, друзья, аплодисменты. Пока рекорд. Пока что. Было два, а второй был. Второй. Так, Хара, первый, второй у нас Сары. Сығатаның қочқарлары қатып кетті ғой бұл абсолюттерден.
102 сантиметра, метр 2. 102 сантиметр, яка. Qo'chqor по кличке Кара. Жүрге көрсет, өйдеден айландырып кетіңіз. Кара или Кара? Кара. А это кто? Это Сара, да? Так, Манапа замер, второй Qo'chqor по кличке Сара. Лучше Сарышка тогда, Сара, да? 155 жарым, 155 с половиной. Метр ровно. Ровно 100 сантиметров. Ой, Бяка. Следующая абсолютная весовая категория. Халмурзаев Халмет. Тундра деген Qo'chqor. Уважаемый жюри, Халмурзаев Халмет. По кличке Тундра, Qo'chqor. 145 500, 145 жарым. Халмурзаев Халмет и Qo'chqor по кличке Тундра. $155 с половиной вроде бы, да? О, мынау Qo'chqor. 97. 97, мынау Qo'chqor. Ana. 97 сантиметров. Так, следующий участник. Турумбеков Тимур. Турумбеков Тимур. Qo'chqor по кличке Фокс. Турумбеков Тимур. 187 с половиной, друзья, аплодисменты. 187 жарым. Рекорд новый, да? Фокс, новый рекорд, да, среди абсолют. Рекорд туғандар. 103 сантиметра. 1 метр 3 Аплодисменты, сантиметр. друзья, 103 сантиметра. Qo'chqor по кличке Фокс, пожалуйста, жюри, чтобы посмотрели. Бали. Можно метр точно посмотреть? Еще раз просят замерить рост. Ровно. Қазақстандық. Представители Казахстана решили проверить точный рост Qo'chqor по кличке Фокс. Ноги. Он лежит, Qo'chqor. Жи. 103. Правильно. 103. Следующий СТБсов Кудайберген. Hurmatli жюри. Судьи СТБсов Кудайберген. СТБсов Мына Qo'chqor, Кудайберген. Qo'chqor деген мына. Арғы бетінен жүрші. Да, молодец. 160 с половиной килограммов. Қазақ 160 жарым.
Мына қошқар 160 жарым шығып тұр. Естебесов Құдайберген. Ноги. Да, вроде. Да, вроде. Лучше, столько мультика. Я передвигал. Қайсы? Мынау қақтан келді? Az өз қақтан келді? Қанттан. За холодильником пусти, посмотрим. Да, должен быть. 103 сантиметра. 103 сантиметра. Пусть там проверят. 1 метр 3 сантиметр. Уважаемый жюри, Шарипов Абдулла. Шарипов Абдулла, следующий участник. Золотой екен аты. О, Абдулла екен, қойлар өз башқаша екен. Шарипов Абдулла и Қошқор по кличке Золотой. Алтуха. Сен 161 килограмм. 161. Так, это чья линия? Золотой линия чья? Линия красавчика. «101 сантиметр». Стойте. Жерге теген жоқ. 102 сантиметра. Шарипов, сколько? Один? Один. Это кто? Все, заводим. Следующий. Сейчас запишет, подождите. Сусап қалды тұр. Так, лишние, пожалуйста, уйдите с поля. Лишние покиньте. Мухтыбеков Мақсат, Исықата. Уважаемый жюри, Мухтыбеков Мақсат. Исықата. Так, Крутой, по кличке Крутой, линия. Линия Носорог. $186,5, друзья, аплодисменты. 186. Негізі арғыл екен, бірақ өте сүйікті қошқар екен да. Ай. Аткенде 170 жыл. Ушул бу? Аткенде 175 шыққан екен бұл. Экстерьерлерін бири болады па дейм? Қанша? 15 төбедің. 15. 105. 105 сантиметр. Аплодисменты. 105 сантиметр. Следующий участник Чубашев Эмиль из Сухота. Мелис? Чубашев Мелис из Сухота. Двойняшка предыдущего Қошқора. Тоже линия Носорога. Егіз бе? Двойняшка, да? Мынау өкі егіз екен. Бұл шоколадный бол, бурый болып кетті, да? Два Қошқора, два двойняшки из-под одной линии. 149 килограмм. 149 килограмм. Оба.
Задние ноги. Анча? 101 сантиметр. 1 метр 1 сантиметр. 101 сантиметр. Так, уважаемые гости, лишние, пожалуйста, покидаем пределы поля. Следующий жюри. Дүйшекеев Улан. Дүйшекеев Улан. Исыката. Кочкор по кличке Скромный. Скромный деген каштан сүрөттөгү кочкор экен. «136 килограмм». 136 килограмм. 136 килограмм ровно. Метр 1. 101 сантиметр. Bir metr 1 сантиметр. Кожалиев Нурдин, следующий участник. Кожалиев Нурдин, Исыката. Кожалиев Нурдин, Исыката. Кожалиев Нурдин. Исыката. Линия. Ботя. Линия Боти. $163 килограмма. 163 килограмм. 163 килограмма. Ровно метр. 1 метр. 100 сантиметров ровно. 100 сантиметров. Следующий. Алиев Давран. Уважаемый жюри, Алиев Давран. Кочкор по кличке Патрон. Патрон деген кочкор экен. Соколук. Ровно 140 килограмм. 140 килограмм. Кочкор по кличке Патрон. Хозяин Алиев Давран. «99 сантиметров, 99 сантиметр». Сюда, сюда, Давран, покажите жюри. Соколукский район, село Орок. А, нет, это не село. А, да, село Орок, правильно. Следующий, Шавкетов Шавкет. Шавкетов Шавкет, Соколук, село Орок. 155 килограмм ровно. 155 килограмм. Кочкор по кличке Айсберг. Айсберг.
98 сантиметров. 98 сантиметр. 98 сантиметр. Мамытов Азамат. Карабалта. Кочкор по кличке Бойко. 164,5. Лен айтып 164,5. 164 жарым килограмм. жарым килограмм салмақта шықты. 101 сантиметр. 1 метр. 101 сантиметр. 101 сантиметр. Гости столицы у нас приехали. Ясынжан. Хозяин Ясынжан. Город Бишкек. Фамилия как? Курбанов Ясынжан. Это кто? Авангард. Первый кочкор по кличке Авангард. Третье место. В прошлом выставке давали. 156 килограмм. 156 килограмм. Кочкор по кличке Авангард. İdeal bu. Сто 3 сантиметра. 1 метр 3 сантиметр. 103 сантиметра. И второй кочкор Ясынжана по кличке Слон. 177,5. 177 жарым Килограмм. Это легенда. Кочкор по кличке Легендарный Слон. Ровно 100 сантиметров. Производство Азаматова. Производство Азаматова, да? Он торговец Азаматова. Производство. Ровно 100 сантиметров. Записали? Қанша қошқор қалды екен, ә? Следующий Чомоев Абдусалам. Уважаемый жюри, Чомоев Абдусалам. Көп бәле. Чомоев Абдусалам, кочкор по кличке Торнадо. Мынау қошқор өртеген. 161 килограмм. 161 килограмм. Кочкор по кличке Торнадо. Кармала, жас кармала. Сто 2 сантиметра. 102 сантиметра. Кочкор по кличке Торнадо. Следующий участник Садыков
Семиз болса, ананды. Садыков Дильшат. Мен айтпаймын, уже бізде. Садыков Дильшат, у него 2 кочкора. Первый кочкор по кличке Тайфун. $151 килограмм. 151 килограмм. Başın karmalı. Семиз баққаннан қорықпады, қошқалар өлтіріп қойды. Метр два. 102 сантиметра. 102 сантиметр. Бяқа. Сюда сладишь. Чтобы жюри посмотрели сюда. Первый кочкор по кличке Тайфун, второй кочкор. Bir yemede yedi. Комиссияда. 4 тысяч болған. Мыйгер бирөө көрет. Жаман таратташты. 153,5 килограмм. 153 килограмм. $99. 99, 99 сантиметр. Метрдегі қошқор. Қашан кетесіз? Следующий Бокоев Кенжебек. Кочкор по кличке Черный принц. Қарауылтыға барып чай ішіп кетелі? Айтамын, деймін? Так. Қарауылтыда Абдулла Ажы деген кафеден барып чай ішеміз, чайханадан, жолдың бойында. Ал жетке шеніш қиын болып қалды ғой. Мен оша кішіге ішенемін. Өзі бұқа бағат, өзі сойып, өзі... Бокоев Кенжебек, кочкор по кличке Черный принц. Хотя бы, тақсыр. 135 килограмм. 135. Талас. Город Талас, Бокоев Кенжебек. Қошқар ару екен да жүрген. Метр 5. 105 сантиметров. О-хо-хо-хо. Аплодисменты, друзья. 105 сантиметров. 105 сантиметр. Кличка Черный Бұл принц. жаңағы екеу талаш болады ғой, да 105 шықты. Талас шары. Хозяин Кенжебек Бокоев. Ошондо екеу бір категория алып қалады. Же Шарипов Мухаммед. Александровка следующий. Уже ты даванул 106 чыл. Шарипов Мухаммед и Кочкор по кличке Слон. 105-тен дағы біреу бар да. Анда 105 жоқ болса анда 5 метр. Шарипов Мухаммед и Кочкор по кличке Слон. 174,5, 174,5 килограмм. Жүз 74 жарым. Түздеп алыңыздар. Еще арқараға. Қошқар кетіп қал. Болды еме, тұрды. Там не до конца сел. До конца вниз. Да чирем. 4. Сколько? 4. 104. Рост хороший. Метр 4. Метр 4?
104 сантиметра. Кошкор по кличке Слон. Следующий. Шамырзаев Замир. Карабалта. Опа. Шамырзаев Замир, Карабалта. Первый Кошкор по кличке. По кличке Принц. Принц. $153,5 килограмма. 153,5 килограмм. $153,5. Ну, я говорил в тот раз, клетка. Тисим көрілді. Азамат, тисим көрілді. 95 сантиметров. 95 сантиметр. Дуклетка. 4 тиш көрдің бе? Мен қайда айттым? 4 тиш. 4 тиш ма ол? 4 тиш. Болды, кетерсің. 4 тишке. Ну ладно, там все равно, если там спорный был, можно. 4 тишке бұл сүй болшы да бұл. Жоқ, тегін спор қылып қойшықанда 4 тиш деп. 6 тиш деп. Азыр 4 тишкен, мынакей. Подведите, пожалуйста, чтобы посмотрели. 4 тиш деп атышат. 6 тиштермен жүріп кетті. Сол жақтан тексеріп отқан комиссиялар шығарып отқан. 6 тиш деп тияқа жөнөтүп жіберген екен. 4 тиш деп. Арал. Некен? Не? Айда, Азамат Кавкот, я говорю, с той стороны смотрел. С той стороны не видел. Холку записали, да? Следующий Кошкор его же. Кошкор по кличке Граф. Граф деген Кошкор екен. Этот же хозяин. Шамырзаев, да? Да. Этот же хозяин Замир. 154,500. 154,5 килограмм. Ел бар даже, жаман көрініп бізбәлерінен 96. 96. 96 сантиметров. 96 сантиметра. Следующий участник Джумалиев Нургали. Джумалиев Нургали. Тоқтоғу. $149 килограмм. 149 килограмм. Три Кошкора у Нургали. $96 сантиметр. 96 сантиметров. Жюриге байке. Второй Кошкор. Линия носорога. Носорогтың линиясынан екен.
143 килограмма. 143 килограмм. Тоқсан алты сантиметр. 96 сантиметров. И последний Қошқор Жумалиева Нурғали. Последний Қошқор 159 килограмм. 150. Нет, это Нурғали, у него 3 Қошқора. Ровно ветер 100 сантиметров. Көрсеткілі. Сколько осталось? Мало. Следующий участник Бекташев Тоқтоғұл. Кличка Алтымыш. Алтымыш деген Қошқор Тоқтоғұлдан келді. Бекташев Тоқтоғұлдан келген. 175,5, 175 жарым. Аплодисменты. Хороший вес. Подожди, там был. Заха, там сейчас еще 3 Қошқора, да, есть? Да. Так, Жолымбеков Марс. Талас. Қанша ғой? Біреу? 98. 98 сантиметров, 98 сантиметр. Аяп атады şu бұтына. Мұрын болған бұл бұты? Следующий участник Жолымбеков Марс. Талас шары. Жолымбеков Марс. Талас шары. Қошқор по кличке Грозный. Сізге бір сұрауда? Сын гиганта. Еме. 153,5. Қошқор сүзішке дөз қалған не олады тұра албай? Килограмм. Сөйті жүліні түйізіп кет. Мұндай Жүліні. артқы құйрықты көтер албайды да? Метр ровно. 1 метр. Метр. Жоқ, жаңағы шприц бар ғой? Ровно метр, 100 сантиметров, ровно. Позвонок бывает вот так. Смещение болып қалады. Ондаса болады Мен ғой. өткенде тек бір Қошқор келген, тоже. Следующий Мамбетов. Мекім таптап қоймын, чиз көріп, Исыката. Исыкульская область. Барған, белі сөйі мұнда болып тұрады. Смещен болып қалады. Сүзішкен дағы қоңышыны қой. Мамбетов Асхат, Исыкөл. Артқы бұт тұрбай қалған да? Жатып қалған көреш. Ну, ошо демесі келді, жақы. Мамбетов Асхат, Исыкөл. Ондаса болбайды. Ну, можно ты попробовать. 185 килограмм, друзья. 185 килограмм. Ой, мынау Қошқор. 185. Чья линия? Чья линия? Исыкульская линия. Береговая. Просто таш. Көкірек қантет я? Просто көкірекке көңіл бұрып қойыңыздар. Ровно метр, 100 сантиметров. 1 метр екен. Сулайманов Қалыбек. Бишкек. Бишкек. Қаштан Сулайманов Световшек. Қалыбек. Город Бишкек.
182 килограмма 500 грамм. О-хо. Хороший вес, можно поаплодировать. 182,5 килограмма. Ноги. Метр два. 102 сантиметра. Покажи. Дұрыстат. Бақа. Зрительдерге айда қойылады. Мықты оскар екен. Как зовут Паншер? Исмаев Паншер, Александровка. Исмаев Паншер. Қошқор по кличке Вулкан. Вулкан деген қошқор. Линия носорога. Носорог линиясы. 168-500 килограмм. 168,5 килограмм. 168-500, 168 жарым. Линия носорога, да, это. Талқы. Самат Челси. Жылқыдан қошқорға тұққан ұқсайды, ә? «99 сантиметров, 99 сантиметр. Покажите сюда, жюри. Вот так, иди туда. Следующий Талипов Азамат. Иссыкульская область. Не свет дейтін ғой? Свет қандай дейтін ғой? Мына кішіне көгінтөл болып қалды қошында қарағы. 148-500, 148 жарым. Талипов Азамат. Қуыттан шыққаны белгілі болып тұрады қошқордың. Болды, тұрды. Идёшься. 97 сантиметров, 97 сантиметр. Талипов Азамат. Шоколадный свет. Бұны Таластан келді ақшайды, а? Таластан келді? Таласта чемпион, а? Следующий Раманкулов Эрлан. 181 килограмм шыққан ле Таласта. Bir жұма мұрын. Шоколад деген қошқор. Город Талас. О, бәлі. Ровно 180 килограмм. 180 Можно килограмм поаплодировать. Ровно 180 килограмм. Экстерьер менен салмақты Таласта ұрып кеткенлі. Шоколад деген. Қошқор по-кличке шоколадный, шоколад. Линиясы қандай болды екен, ә? Линиясы қандай оны? Қанша? 102 сантиметра. 1 метр 2 сантиметр. Аплодисменты, хороший. Талас шағырынан келген. Таласта да бір рет қайталайбыз. Салмағы ең көп 181 килограмм болып чемпион болған, жана экстерьер бойынша да чемпион болған. 4 тарауы топ келіскен қошқор деп ұшын таңдаған. Следующий участник. Абдыкадыров Замир. Қошқор чочып қалды. Абдыкадыров жюри. Абдыкадыров Замир байкебіздің қошқоры. Абдыкадыров Замир, следующий участник. Қошқор по кличке Максимус.
Bir qanchaga chiqib qoldi bu yoqda. 157 килограмм. 157 килограмм. Qo'chqor по кличке Максимус. Bo'ldi, ideal turdi. Mana metr 06, siz aytganday. Mana metr 06. Metr 1. 101 сантиметр. 1 metr 1 santimetr. Следующий участник. Turg'unbekov Matay. Bishkek shahri. 41 kilogram. Turg'unbekov Matay. Xasxana qo'chqorlar qoldi. 141 kilogram. Sabr qilbayog'ini chekin ko'rib qo'yingizlar. Turg'unbekov Matay, Bishkek shahri 141 kilogram rovda. Yaxshi qo'chqor ekan bu. Ровно метр, 100 сантиметров. Jüriga bayt. O'ydidan aylanib ketdingiz. Aytbali Qirg'izistonning qo'chqorlari. Talasning qo'chqori bo'y-bo'yin. Talasdan kelgan Javlabek Quli Baxtiyor. Bo'yining biyikligi bo'yicha chempion. Qo'chqor по кличке Imperiya. Janaqa 130,5 kilogram chiqqan qo'ydin esi. Javlabek Quli Baxtiyor. 172 kilogramma, 172 kilogram. 174 kilogram chiqqan edi. Bo'yi 1 metr 4 santimetr chiqqan edi. Biroq qo'chqor ariq, qo'y quvib kelgan. Следующий кто там, ой? Butun tüzdep alыңыздар buttu. Butun tüzdep alыңыздар aslında. Mutun tuta koyuyoruz bu. Öyle muhtar diyor. Düz öyle mi? Astar atar. Nabarot çatmalar. Bana metr 07 değil, şey düzgün. Metr 06 kilogram. Açılığı yok oldu. Sen hoşun söylüyorsun abi. Metr 6 falan var. Koy. Buna koy. Buna metr 6. Ana kötü diye mi çıkarsınlar kararlı? Metr 6. No, у него здесь вот метр 5 полосы. Metr 5. Dur, özü görün. Gözü var mı? Толканы келбейдиңер. Buna polkada koyuyor. Buna. Палец он. Залезай. Метр 6 палец влезай. Метр 6 отпрыск. Görün. Метр 5. Метр 6. Метр 6. Метр 6, 106 сантиметров. Следующий участник Атабаев Улан. Qo'chqor по кличке Флойд. Село Беловодское. Беловодскийден келіп 184 килограмма.
О, Аплодисменты, 184 килограмм, село Беловодское. Кочкор по кличке Флойд. Butun tüze koyunsuzlar butun. Boldu. Doksan 98 сантиметров, 98 сантиметров. Кочкор по кличке Флойд. Рамазанов Альмир. Кочкор по кличке Форик. Форик деген очар екен. 188,5 килограмм. Рекорд 188,5 килограмм. 188,5 килограмм. Кочкор, легендарный Кочкор по кличке Форик. Он же Форестер. А рекорд зе. Бирок могул жакта бир атаандаш турат кара Кочкор башчы. Ана 188,5 килограмм. Салмак. Поднимай, Мукай, голову. Жерге тиіп етпей алды. Девяносто 9 сантиметров. 99 сантиметр. 188,5. 99 Салмағы сантиметров. 188,5 килограмм. Бұл жақа. Сюда, жюри, покажите. Там болбойт го, там 100 грамм нерсе. Қара Кочкор. Следующий. Молдокулов Темир. Сокулук. Темир Молдокулов. Кочкор по кличке Кашылот. 172 килограмма. 172 килограмм. Темир Молдокулов. Өзі келіп тұрды. 2016 жылы көчмөндөр ойынына Ахиллесим шыққан. Құрамда. Қойға да қызғат екен да, біз ғана жылқыға емес. Ровно метр. Линия корабля. 100 сантиметров. Кочкор по кличке Кашалот. Молдокулов Темир хозяин. Сколько весом? Кочкор был необычный. Раимкулов Кенжебек. Вознесеновка. Легендарный Бабаныч. Давайте поаплодируем, друзья. Мына Кочкоры. 169,5 килограмма. 169 жарым. Бабаныч. Бұл негізі атақты Кочкор туған білесіздер. Балдары көп, линиясы көп мұның. Қой қуып келген ұқсайды.
қойды. Метр 2 вот еще. Метр 2. 102 сантиметра. Метр 2. Покажите жюри. Ең ақырғы қошқар болды. Болды, қошқар. Все. Бұл негізі көрініштері, құйрықтары. Так, все, қошқары закончили сапсаны. Идеал бекен көріністері. Бұл қанша жашта бұл қошқар? Білбейсіз бе? Үштен өтті. Төрт бұл. Бұл линиясын білбейсіз, а? Гиганттың линиясынан, а? Мұндан önce линия тараған мы? Емесі, башы қаттықы да бұлардың аталарының түйі бар. Түйі қанттықы. Туғанда бір шеттен көр алдыңыздар, гигант қошқарлардағы бүтті. Все, друзья. Бүгін Жюри ұстап подводит аяғына келіп итоги. жетті. Онда мәсе саламатта қалыңыздар. Көбөктер еттереге есіне барсын.